Олжас Бектенов Талдықорған үшарал газ құбырының құрылысымен де танысты. Жоба аясында 6 газ бұру құбыры мен автоматты газ тарату станцияларын салу көзделген. Жобаны іске қосу 2026 жылдың соңына жоспарланған. Жаңа Талдықорған үшарал магистралды газ құбыры 124 мың тұрғыны бар Ақсу, Сарқан, Алакөл аудандарының 66 елді мекенін табиғи газбен қамтамасыз етеді. Құрылыс аяқталып, іске қосылғаннан кейін облысты газдандыру деңгейі 90%-ке дейін өседі. Премьер-министр жаңа газ құбыры өңірдегі тұрғын үйлерді, әлеуметтік нысандар мен өнеркәсіп кәсіпорындарын энергетикалық қауіпсіздікпен және тұрақты түрде газбен қамтамасыз ететін атап өтті. Бұл өңірдің тұрақты дамуына және тұрмыс сапасын жақсартуға ықпал етеді. Бұл мемлекет басшысының тікелей тапсырмасы және үкімет Самұрық-Қазына ұлттық қорының қолдауымен жасалып жатқан үлкен жоба. Мега жоба деп аталып болады. Жетісу өңіріне ең бастысы осы халқын және өнеркәсіп орындарын газдандыру көзделінген. Магистралды газ құбырының шақырымы шамамен 302 километрді құрайды. Диаметрі 530 миллиметр. Ең басты мақсат осы халықты және өнеркәсіп орындарын газға қол жеткізу.